Қазақ киімдерінің арғы тегі сонау үйсін, ғұн, сақ дәуірлерінен негіз алған екен. Тарихи деректерге сүйенсек, сонау қола дәуірінің өзінде малды қолға үйретіп, оны мініс көлігі ретінде пайдаланса, оның терісінен киім тігіп, ал етін, сүтін азық ретінде пайдаланған екен. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін кезекті музей қорындағы жәдігер айдарында ішік жайлы сөз етпекпіз. Ішік қазақтар арасында ең көп таралған киім түрі. Ішіктер тігілетін тері түрлеріне қарай елтірі ішік, сеңсен ішік, қасқыр, түлкі ішік, пұшпақ ішік, бұлғын ішік деп бірнеше түрге бөлінеді. Ал бұл музей қорындағы жәдігер түлкі терісінен тігілген құндыз жағалы түлкі ішік. Сыртынан қосымша матамен қапталып тігілген қыстық сырт киім. Тігу техникасы арқылы жасалынған бұл ішік 20 ғасырларға тиесілі. Қазақтың ұлттық киімдері өзге халықтарға ұқсамайтын, өзіндік ерекшеліктерімен көшпелі мәдениетке сәйкес етіп тігілген. Қазақ қолөнерінің озық үлгісі ретінде ғана емес, әрі ыңғайлы, әрі әсем болғандықтан күні бүгінге дейін өзіндік құндылығын жоғалтқан емес.